Хазан әлі сонда ма? Иә, Синан мырза. Үйдің қабырға сәйнек болғандықтан түсіріп тұра берсем болады. Қызықты бірдеңе бар ма? Қазір екеу жай сөйлесіп тұр. Суреттерді тілшілерге жіберейін бе? Жоқ. Менен хабар күт. Қазір емес. Жарайды. Неге әлі ештеңе таппадың? Фирманың атына рәсімделген барлық үйлерді қарап шықтық. Ешбір жерде жоқ. Ердалдан хабар бар ма? Кеше кеңсеге полиция келді. Оларда Ердалды іздеп жатыр. Бәрімізді сұрақтың астына алды. Іс шиеленісіп кеткен тәрізді, бәлкім әзірге... Мен сенен ақыл сұраған жоқпын. Маған кереме елдіз керек, түсіндің бе? Сен ақшаңды аласың, бітті. Қиынды жағын өзім реттеймін. Маған олай ел тауып беруің керек. Оны тіпті жер жұтып кеткен болса да тауып бер. Алдыма алып кел, түсіндің бе? Бұларды көргеннен кейін... Бұл аздық етет, балам. Бұл айтқандарың жеткіліксіз. Ол шынайы келбетін көрсетті. Сатқынды құрдымға кетірдің. Менің бір ғана айтарым бар. Ана қызда сатқын. Оны әлде қолынан ұстап тұрсың. Сатқынның қолынан ұстап, анаңның жүрегін ауыртып тұрсың. Бірақ мен сені ешкімге қорлатпайым. Сені ол қыздан құтқару үшін қолымнан келгеннің бәрін жасайым. Ердал мырза, мені естіп отырғаныңызды білем. Есікті ашыңыз. Маған телефон керек. Қазан енді. Иә. Енді кеткенің дұрыс. Біз енді сөйлесуіміз керек дейін деген. Біз айтатын нәрселерді айтып болдық. Керек нәрселер жайлы сөйлеспедік, Ягіз. Сенің жалғыздығың. Әділетсіздікке тап болғаның. Менің қолымнан келер дәрмен жоқ. Менің қолымнан келетіні тек жасырын түрде осында келіп сенің қасыңда бол. Қасында. Сен менің қасымда емессің. Бол алмайсың да. Менің қолымдағы жалған жүзіктің кесірінен адамдардың сен жайлы айтпағаны қалмады. Бірақ күндердің күнінде олар шындықты біледі. Әлгі шапалақтан кейін... Бұл өтірік. Бауырымның шындығы.
білесің. Бауырыңның жалғыз шындығы. Өзінен басқа ешкімді жақсы көрмеуі. Қызым бізді аяған қой, аяған. Шешесі мен әпкесін аяған қой. Ол келеді. Қазір оның күйеуі алып келеді. Қазір әкеледі. Қызым келеді, білем. Келді, келді, қызым келді. Қызым қайда? А? Сізден сұрап тұрмын, Қазы мырза, қызым қайда? Сіз оны алып келуіңіз керек еді ғой. Мен онымен сөйлестім, халі жақсы. Уайымдайтын дәнеңе жоқ. Уайымдайтын дәнеңе жоқ деген несі? Ол бізді уайымдамай ма? Шешесі мен әпкесін ойламай ма? Оның хабары жоқ сияқты. Көңіліне қаяу түсірмеу үшін айтпадым. Дереу оған хабарласыңыз, күтіп тұрмын, қызыма хабарласыңыз. Мен онымен сөйлескім келеді. Фазилет ханым. Қызыңыз сізбен де, әпкесімен де сөйлескісі келмейді. Сіз ұқпайсыз ба? Сөйлескісі келмейді деген несі, Қазы мырза? Оны дегеніңіз? Құрмет танытуыңыз керек. Қызыңызға тек бір ғана нәрсе керек. Аман есен, алаңсыз босанып алса болды. Қызым алаңсыз босан алмайды, естимісіз? Естимісіз, қасында анасы мен әпкесі болмаса, алаңсыз босан алмайды, Қазы мырза? Қалай түсінбейсіз? Тыңдаңызшы. Ол бұған ашумен барды. Ол әлі бала, қорқат. Анасы болмаса босан алмайды. Әпкесі қолынан ұстап тұрмаса босан алмайды. Менің қызым ешкім жоқ жетім емес, оның анасы бар. Неге бізді айырып жатырсың? Неге мені қызым мені айырып жатырсың? Фазилет ханым, өтінем. Тұра тұр. Қызым мені көргісі келеді, түсіндің бе? Өтінем, жүріңіз. Ол қайтып келеді. Өтінем. Оны мында алып келесің. Жібер, өзім барам. Жібер, ол қайтып келуі тиіс. Ол қыз қайтып келеді. Мен анама барғым келеді. Анама барғым келеді. Анашым, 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 анама барғым келеді. Анашым. Анашым. Анама барғым келеді. Ha ha ha!
дәретханаға барғым келіп тұр. Жаңағына барып келдіңіз ғой? Өтінем. Өзімді шайсыз сезініп жатырмын. Мен сізді қарадым, бәрі ойдағыдай. Ешқандай қиындық жоқ. Маған бәрібір. Шағымданбаймын. Неге бұлай істегеніңді сұрамаймын да. Өтінем. Мен ауруханаға апарыңызшы, өтінем. Әлі уақыт бар. Бұлай күйгелектенсеңіз босануыңыз қиын болады. Түсінікті ме? Левент мырза. Левент мырза. Ханымды дәретханаға апару керек. Өтінем. Титтей болса да, адамгершілігің болса, мен ауруханаға бар. Балам. Шық жылдам, шық. Ханым босанайын деп жатыр. Балам. Жүр. Не болып жатыр? Жүр. Не болып жатыр? Тыныш. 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 Бәрі жақсы. Тыныш, тыныш болды. Енді саған қол қойдырып алуым керек, Хазан. Болды, қызым, болды. Есіңді жи. Өз-өзіңе кел. Мен ғашығыммен сөйлесуім керек. Жолама. Қолыңды тарт, айтпесе қолыңды сындырам. Не деп жазғанын көрейік. Бұл мекен жайды көргенде таңғалмадым, Хазан. Енді саған нағыз тосын сүйді көрсетейін. Мен сенің әр басқан қадамыңды біліп жүрмін. Не істедің сен? Мен аңдыдың ба? Болды, қызым, болды. Не болды? Не болды? Сонда не шықты? А, қандай пайда көрдің? Қалай дәтің барды? Сенің қалай дәтің барды? Қалай дәтің барғанын мен сұрауым керек еді. Өте батыл сұрақ. Бірақ қазір мәселе онда емес. Фазилет ханым, қазыңыздың соңғы рет не білдіргенін көре беріңіз. Біздің кішігірім шаруамыз бар, қане жүр. Жібер, жібер дейм. Қане жүр, кір. Кел, кел. Мә, қол қой. Неге қол қоюым керек, түсінбедім, бұл не? Сенің жұмыстан шығу жайлы арызың қабылданбағандықтан, сен әлі де компанияның серіктесісің. Сондықтан әуре болма, өзім саған қысқа нұсқа айтып берейін. Сен қолыңды қоясың, сосын біз Ягыз Егеменді компаниядан шығарамыз. Қанша уақыт болды, неге бұлай болып жатыр? Ана болу оңай деп пе? Толғағың біресе тоқтап. Біресе қайта басталып жатыр. Жарты сағат болды. Бір қиындық бар дедім ғой. Бұлай болмай. Мен ауруханаға бар. Тұныштал дедім. Сен демалуың керек. Алғаш рет босанғалы жатырсың ғой, ә? Толғақ орта есеппен 10 сағатқа созылады. Марқұмның Селин ханымға аяғы ауыр кезде толғағы 8 сағат болған. Лале ханым, зейнеттегі акушер. Селин туылатын кезде одан кейін де бізге көп көмектесті. Дүрлікпе. Уақыты келгенде өзім айтам, жарай ма? Ақымақ. Ақымақ. Селин! Селин!
Мен болсам, саған не керек еді деп сұраппын ғой, ақмақ сияқты. Оған керегі осы. Ол мені де, баламды да өлтіргісі келді. Жо-жоқ, сабаңа түс, ешкім өлмейді. Мұны істеген сол ес ауысқан неме, мұны сол ұйымдастырған. Күш қуатыңды бекерге шығындама, босанған кезде керек болады. Ана жұнырған немеге айт, мен де баламды өлмейді. Оның мұнысынан ештеңе шықпайды, айта бар. Біз көп қиындық еңсердік, мұны да еңсереміз. Бұдан да аман-есен құтылып шығамыз. Анау дедің, мынау дедің, әйтеуір мені осында қалуға көндірдің. Бірақ әдже, менің баламды қай жерде босанатын мен әлі білмейм. Жынданып кететін шығармын. Жақсы, Ясин. Саған бөгет болмайым. Әкем шеберханада шығар. Барда? Балам қайда деп сұра. Сен бөлімшеде не болғанын түсіндіріп жатқан кезде, әкем әйелін жасырып қояды. Нел қоңырау шалып жатыр. Қазір жауап бермесем, хабарласуын қоймайды. Жаным, Селин ханым, қызық басталды ма? Әлі босанған жоқ, босануы қиын болатын сияқты. А, бәрі ойдағыдай, көңіл көтере бер. Мен шаршадым, үйге барам. Меніңше, біз ауруханаға баруымыз керек сияқты. Бер қара, аурухана туралы айтушы болма. Селин ханым, ешқандай аурухана болмайды. Ол сол жерде босанады. Сосын не болатынын жақсы білесің. Сен бір түннің ішінде байып шыға келесің. Дүниенің басқа бұрышына аттанасың. Ал бала тиісті орнына барады. Бірақ мәселе олардың денсаулығында болып тұр. Қазір анаға да балаға да қауіп төніп тұр. Біз олар аман сау болады деп келісіп едік қой. Онда жақса көшер болды. Балаға зияныңды тигізіп алма. Сүйінші сұрайтын кезде хабарлас. Тұра тұрыңыз, қоймаңыз. Ол сізден күдіктеніп жатыр. Ойын ашық айтты. Жарайды. Еш қиындық жоқ. Оны босандырып ал, қалған жағын ойлама. Еш қиындық жоқ. Ол бәрібір өледі. Күдіктенсе күдіктене берсін. Сен анын мұны талап ете алмайсың. Бұл компания оның еңбегі, маңдай тері. Сен анын бұл компанияға қаншама күш салғанымызды ұмыттың ба? Тұсау кесерді ұмыттың ба? Аяққа тұрып кету үшін қаншама қиналғанымызды ұмыттың ба? Синан қалай ұмыттың? Алаң болма. Мен бірде бір сәтін ұмытқан жоқпын. Бірде бір сәтін. Сендер менің ақымақтығымды пайдаланып кеткендерің есіңде ме? Алаң болма. Бәрі есімде. Жетер! Жетер! Қызымды әбден қинағаның аз болды ма? Ешқандай көңілің тыншымай ма? Мұның не сенің, айтшы? Сен не істеп жүрсің? Бұл бұлыққа мені де араластырдың. Жетер енді. Суреттер, аудио және бейне жазбалар ешқайсы мені толғандырмайды. Мен сезімім үшін бәріне дайынмын. Бұл қатыгездікке келіспеймін, Синан. Біз бұған лайық емеспіз. Сендердің неге лайық, неге лайық емес екендеріңді енді мен шешем. Мен директорлар кеңесінің шешімімен абырой беделімізге нұқсан келтірген үшін Ягіз егеменді құрылтайшылар тізімінен шығарам. Сен не құжатқа қолыңды қойып Ягіз егеменнің мансабына нүкте қоясың? Немесе бұрынғы қалпымызға қайтамыз? Әрине қайтамыз. Қазаның қол аяғыма тап, тағы да дәрменсіз халге түсірмексің ғой. Шындығында бұл өте оңай. Бәрі сенің қолыңда. Не мына қаламды аласың да қолыңды қойып, оның мансабына нүкте қоясың, не қаламды тастайсың. Біздің өмірімізде Ягіз егемен деген адам болмайды. Анашым, бізді оңаша қалдыршы. Анды дейін. Құдай ақы, мен себепші болдым. Мен сені құтқарам, қызым. Сөз берем, құтқарам. Анды дейін, сені құтқарам. Сені құтқарам, қызым. Сені құтқарам. Сенің көздегенің не, сұмырай? Саған не керек өзі? Мұнда не істеп жүрсің? Ясемен қайда? Балақайдың қасында ма? Балақай айуын жоғалтып алыпты. Соны күнде жатар алдында сұрайды. Мынаны қара, мен баланың шешесін сұрап тұрсам, бұл қайдағы аюды айтып. Баланың шешесі қайда деймін? Шешесі оны ұйықтатып отыр. Ал мен оның айуын іздеп жүрмін. Аюды ұмыт, ұмыт оны. Шық та мына есіктің сыртында күт. Сол жерде күт. Мені күт. Ясемен келсе оны бөгей тұр. Бөлмеге кіргізуші болма. Бар, бар, бар. Шық.
Синан Мырзаның тұзағы осы жерлерде болуы керек. Бірақ қайда? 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 Бір кісі әлі ойланып отырған тәрізді. Сен бір күннің ішінде оны бауырын сатқан опасыз адам етіп қойдың. Оның намысына тиетін қаншама жаман сөздер айтылды. Оны сый құрметтен жұрдай қылдың. Енді компаниясын тартып алмақшысың. Ендігі кезекте не Синан? Тағы не істемек ойың бар? Мені тағы немен боп салайсың? Мехмет Елдізді пайдаланып, тағы қалай қорқытасың? Қазан, қол қоясың сосын бұл іс бітеді. Саусағындағы жүзікті ар намысыңа нұқсан келмейтіндей жолмен шешем. Ұзаққа созбаймыз. Ертең? Екеуіңді өмірге келгендеріңе өмір бойы өкіндіріп қоймайтын шығармын. Сен қолыңды қоясың, сонымен бұл іс бітеді. Ал мен қалағаныма қол жеткізем. Бұл хикаядағы кейіпкердің бәрі дегеніне жетеді. Сөйтіп Мехмет Елдіз жарыққа шықпайды. Неге мен саған сенуім керек? Басқа малың бар ма? Кегіңді қайтардың. Оған ягіз егемен болып қалуға мұрсат бересің. Сөзіңде тұрасың. Эджи, сабыр сақта. Жат. Жат, Дим. Демал. Тыныс ал. Эджи, жат. Демал. Жат. Тыныс ал. Тыныс ал. Тыныс ал. Тыныс ал. Қане, күшен. Күшен. Тоқта. Күшен. Қане. Демал, тыныс ал. Күшен. Көмектесің, күшен. Күшен. Қане. Көмектес. Қане. Күшен. Мынау балақайдың айуы ғой. Демек, маған оның айуын табу бұйырған екен. Балақай айуын жоғалтып алыпты. Күн сайын жатар алдында соны сұрайды. Құдайым-ау. Қай жерге жасырғанын қара. Мәс саған. Қара-қара, ешкімнің ойына келмейтін жер. Ал енді кімнің кезегі келгенін көретін боламыз, Синан Мырза. Тузлаға кеттік. Тузлаға. Қане, кеттік. Әйтеуір қауыштығау.
қауыштық. Қаншама қиындықты еңсердік. Қауыштық ақыр соңында. Алло. Селин, қайдасың? Нелекеміз бір мәселені шешуіміз керек. Бұл ұзаққа созылуы мүмкін, сол үшін ертерек шығып кеттім. Селин, түні бойы жайсыз түс көріп шықтым. Бұдан әрі шыдай алмайым. Білем. Терге малшынып жаттың. Селин, рас айтам, мен шыдай алмайым. Әкен кетіп қалды, еш жерде жоқ. Жынданып кететін шығармын. Аздап шыдай тұршы. Мен бір істі реттеймін де қайтам. Содан соң не істейік десең, соны істейміз. Маған сен, аз қалды. Өте аз қалды. Бұл ақшаны шұғыл жасауың үшін ғана емес. Құпияны сақтауың үшін де берілетін білесің. Әрине, Ясемин ханым. Уайымдамаңыз. Тамаша. Көп рахмет. Қаусаған неме? Шығындан атын уақыт келді. Тұра тұр. Қайырлы таң, балам. Әке, біз кеңсеге барғалы жатырмыз. Сен кетіп қалыпсың? Менің бір кішігірім шаруам бар. Жақсы, келесің бе? Әлде сені күте тұрайын ба? Жоқ, Йохан, мені күтпе. Кеңседе кездесерміз. Құрылыстың орнын ауыстыруға қатысты құжатқа қол қойдым. Шеберханада тұр, соны қарап жіберші. Жақсы. Көріскенше. Ясер хат, сені ұмытып кете жаздаппын ғой. Бәрі дұрыс па? Сіз айтқан тергеуді аяқтадым, Йохан мырза. Құлағым сенде. Жүргізушіңіздің кім екенін білмедім, бірақ оның кім емес екенін білем. Ол басқа адамның атын жамылып жүр. Қош келдіңіз, Хазым мырза. Қош көрдік. Амансыз ба, Хусейн мырза? Әйеліме тосын сый жасайын деп едім, ол қайда? Әйелім қайда деймін? Не болып жатыр? Толғағы басталып кетті ме? Неге менің хабарым жоқ? Хазым мырза, кеш әйеліңіз Алай ханыммен бірге кетіп қалды. Қайда кетті? Түсінсем бұйырмасын. Хазым мырза бізді басқа үйге жіберді деді Алай ханым. Бұл жерде Эдже ханымның көңілі тыныш болмайды деді. Бұл не қылғаны? Мен онда ештең айтқан жоқпын. Не болып жатыр өзі? Айтыңызшы, Эдже қайда? Түксінсен бұйырмасын. Телефоны өшірулі. Эдже қайда? Қайда ол? Хазым мырза ештеңе білмеген екен ғой. Енді қайттық. Адам сенгісіз.
Эгемен косметик компаниясының рухани және материалдық ахуалына әсер еткен әс-әрекеттерінің кесірінен Ягыз Эгемен құрылтайшылар қатарынан шығарылады. Осы сәттен бастап, Ягыз Эгеменнің Эгемен косметик компаниясына ешқандай қатысы жоқ. Сіз мұнда не үшін келдіңіз? Бір шаруамен келдім. Сен бауырым деп жүрген жексұрын мен басын ашып алуын керек. Бауырымды жексұрын деуге қалай? Ал, сен мұнда арыятың мазалап, өзіңді жегдей жеп жатқанда, бауырыңның қандай қитырқылық жасап жүргенін көресің. Ал. Селин ханым, қош келдіңіз. Мен баланы уайымдап тұрмын. Ақшаң жүк салғышта. Мен өзіме керегін аламын да саған берешегімді берем. Мен баланы айтып тұрмын, Селин ханым. Анасының әлі тәжірибесі жоқ. Баласының денсаулығы нашар екенін түсінбейді. Баласының түрі мәз емес. Ханымның босануы қиын болды. Баланың кіндігі оралып қалды. Өкпесінде сұйықтық жиналып қалған болуы мүмкін. Тыныс алуы да бір түрлі. Лалай ханым, мен бауырыма өзім қараймын. Маған сеніңіз. Күттірмеңіз енді. Барыңыз. Баланың анасы мұн адамның қасында қалама. Анасын уайымдамаңыз. Екеуміз келіскендей, әкемен ажырасуға келіскен соң баланы қайтарып берем. Күттірмеңіз енді. Өтінем, барыңыз. Біз бұл жерден шығамыз. Уәде берем. Қаншама қиындықтан өтсек те, ақыр соңында қауыштық. Біз бұл жерден шығамыз. Сонымен ауруханаға бара берсек болады. Құдайға шүкір. Құдайға шүкір. Мына кісенді шешші. Баламды адам сияқты ұстай алмай жатырым. Эдже, баланы маған бер. Кісенді шеш. Баламды дұрыстап құшақтай алмай жатырмын. Баланы маған бер. Бермей. Бер, Эдже. Бермей. Эдже, баланы алам. Алма. Не істеп жатырсың? Баламды бермейм. Жібер, бермейм. Бермейм. Бұл қайсасқаның. Бергел. Бергел. Баламды бер. Баламды бер. Бер баламды. Баламды қайдалып барасың. Балам. Баламды беріңдер. Беріңдер оны. Бер. Баламды бер. Баламды бер. Қайтарыңдар баламды. Баламды беріңдер. Баламды беріңдер. Қайтарыңдар. Балам. Маған балам керек. Баламды қайтарыңдар. Баламды қайтарыңдар. Балам. Баламды қайтарыңдар. Осы сәтті қаншама ай бойы күттім. Осы айғайды естуді қаншама ай күттім. Сұмырай. Баламды қайтар. Балам. Оны қайдалып кеттің. Қайтар. Балам. Маған балам керек. Беріңдер оны. Баламды қайтарып беріңдер.
Баламды беріңдер. Балам. Маған балам керек. Неге алып кеттіңдер? Не керек? Балам. Баламды қайтарыңдар. Маған балам керек. Баламды қайтарыңдар. Беріңдер. Балам керек. Маған баламды қайтарыңдар. Баламды беріңдер. Баламды қайтарыңдар. Баламды беріңдер. Балам. Міне бауырыңыз. Өтінем баламды қайтарыңдар. Ұстай аласыз ба? Баламды кет алмайсыңдар. Баламды қайтарыңдар. Маған балам керек. Баламды қайтарыңдар. Баламды қайтарып алғым келеді. Оны алып кет алмайсыңдар. Баламды қайтарыңдар. Бұл суретті қашан жариялатпасам екен? Маған қашан еркіндік бересің сені? Бұл аурухананың дискісі ғой. Мұны қайдан алдыңыз? Ол жағын ойлама. Онда не бар екен қара? Қане? Сіз бірдеңе бүлдіріп жүрсіз ау осы. Оны қойшы. Одан да дискте не бар екенін қара. Бұл дискте сені де, қызымды да құтқаратын нәрсе бар. Онда не бар екенін қара? Дұрыстап қара. Түсініксіз сөзіңіздің немен аяқталатынын білмеймін, бірақ менің сізге сенбейтінімді айтудың қажеті жоқ шығар. Әуелі дискте не бар екенін қарап ал. Кімге сеніп, кімге сенбейтініңді содан соң шешерсің. Тездірек қос. Жарайды, жарайды. Мұнда не бар екенін көрем. Бірақ айтып қояйын. Сіз жағдайды пайдаланып, мені бір былыққа батырайын деген болсаңыз, онда қазір көресің былықты. Сен мұнда іштей күйініп, жаның құлазып отырғанда бауырыңның қандай қитұрқылық жасап жүргенін өз көзіңмен көресің. Қане қос. Тыныш. Талдама нәтижесі. Иә, содан. Бұл Синанның нәтижесі емес қой. Сен мұны білуің тиіс. Ол ауыстырып тастаған. Нәтижені ауыстырып тастаған.